Студияда Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін көретіндеріңіз. 300 мыңнан аса ауыл тұрғыны сапалы интернетке қол жеткізе алмай отыр. Ал Қазақстан жаңа технологиялар саласы бойынша жетекші ойыншыға айналуға ниетті. Бұған қалай қол жеткізбек технологиялық форумда айтылған ұсыныстарды сәлден кейін баяндаймын. Павлодар өңірі қуаңшылыққа қарамастан рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Дихандар 1 миллион тоннадан астам бидайды қамбаға құйды. Мемлекеттік тапсырыспен бала қабылдайтын балабақшаларға талап күшейтілді. Бұл туралы мен Аягөз Оралбайқызы тарқатып айтамын. Бүгін Шерхан Мұртазаның туғанына 90 жыл. Бір нәрсе жетпейді. Бір кем дүние деген сол. Алдағы 3 жылда елде кемі 100 мың IT маманы дайындалады. Өйткені Қазақстан жаңа технологиялар саласында жетекші ойыншыға айналуға ниетті. Оған биыл осы салаға бөлінген жоғары оқу орындарындағы гранттың көптігі де дәлел. Әсіресе крипто экожүйе, цифрлық майнинг саласын дамыту керек. Бүгін Астанада Digital Bridge 2022 халықаралық технологиялық форум өтті. Онда мемлекет басшысы цифрлық трансформацияға бағытталған 5 міндетті атады. Таңа ақша салып, қойныңа құжат қысып жүру қалғалы қашан телефон түрлі төлем құралын айналды. Жеке, неке және өзге де куәлік түрлерімен диплом да цифрланған. 15 құжат сондай нұсқа қалмасты, алда барлығы ақпараттық технология қаусады. Жедел әрі жеңіл мемлекет басшысы цифрландырудың жаңа кезеңіне көшу бағдарламасын жариялады. Для этого предстоит перейти к качественному новому формату цифровизации госуправления Invisible Government. Бұл үшін мемлекеттік басқаруды цифрландырудың Invisible Government сапалы жаңа форматына көшу қажет. Оның мәні мемлекеттік саясаттың басты бағыты ретінде адамға, оның қажеттілігі мен мүддесіне бағытталған. Мемлекет қабылдаған шаралар мен шешімдердің кең ауқымы азаматтарға көрінбейді. Олар нақты нәтижені ғана көреді. Әлемде цифрлық платформаға бетбұрыс жылдам жүріп жатыр. 10 жылдан кейін жер бетінде қызметтер мен өнімдердің 70% электронды нұсқаға ауысады. Бұл көштен кешігуге болмайды, ол үшін әрі цифрлық хабтардың біріне айналу міндеті тұр. Прочный задел для этого уже имеется. Бұл үшін берік негіз бар. Бүгінде Қазақстан көптеген дамыған елден озып, Біріккен Ұлттар Ұйымының цифрланған мемлекеттер рейтингінде үздік 30 елдің қатарына кіреді. Қазақстан цифрландырудың дамыту векторын мазмұндық жағынан да, институционалдық тұрғысынан да нақты айқындағанын атап өткен жөн. Ел халқының 40%-ға жуығы ауылда тұрады. Оның бәрі сапалы интернетке қол жеткізген жоқ. Бірақ көп кешікпей мәселе шешімін табады, өйткені Қазақстан нарығына әлемдегі ірі ойыншылар тартылып жатыр. Министерство цифрового развития следует активизировать работу по покрытию отдаленных сел. Цифрлық даму министрлігі ең шалғай ауылдарды SpaceX және OneWeb төменгі орбиталық спутниктік жүйелер желілерімен қамту жөніндегі жұмысты жандандыру керек. Үкімет 100% интернетпен қамтылғаны туралы есеп беріп жатыр. Бірақ азаматтардың шағымына қарасақ олай емес. 300 мыңнан аса шалғайдағы ауыл тұрғындарына сапалы интернет жеткен жоқ. Қалай болғанда мән-жайды анықтау керек. Қазір әлем елдері арасындағы бәсекелестік цифрлық жетістікпен өлшенеді. Ғылым мен техниканың дамыған дәуірінде IT маманы ауадай қажет. Кез келген салаға серпіліс беретін солар. Әлем бойынша сұраныс 100 миллионға жетті. Бұл цифр уақыт өткен сайын өсе береді. Сын қатерге қамданыс қажет. Сол себептен алдағы 3 жылда кемі 100 мың жоғары білікті маман даярлау міндеті қойылды. Мақсат биік, оны орында одан да биік. Недавно, будучи в Соединенных Штатах Америки, жуырда Нью-Йоркке жасаған сапарым аясында Digital Nomads IT қауымдастығындағы жас отандастарымызбен кездестім. Олар ақыш Еуропаның ірі компанияларында жұмыс істейді және жаһандық деңгейде бәсекеге қабілетті. Қазіргі таңда Қазақстанда да халықаралық деңгейдегі өнімдерді жасауға қабілетті талантты адамдар аз емес. Сондықтан үкіметке келесі міндеттер қойылады. Бір жағынан жастар қай жерде жұмыс істесе де оларға қолдау көрсету керек. Ал екінші жағынан оларды еліміздегі цифрландыру ісіне барынша араластыру қажет. Ал көп кешікпе елдің үш ірі қаласы 5G технологиясына көшет, ол экономиканың барлық саласында жаңа мүмкіндіктер ашады. Жалпы президент бүгін Қазақстанның цифрлық трансформациясындағы 5 басымдықты айқындап берді. Ол алдымен адамға бағдарланған қызметті дамыту, IT саласы үшін қолайлы жағдай жасау, инфрақұрылымды кең көлемде модернизациялау, цифрлық экономиканы және индустрия 4.0-ді дамыту, соңғысы адам капиталын нығайту. Осы бағытта жұмыстарды жандандыру керек. Асима Нұрбайқызы, Советхан Жагеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Осыған байланысты мемлекет башысы бірқатар IT-компания башыларымен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев пен Samsung Electronics компаниясының корпоративті президенті Ин Йонг Ри IT-мамандарды даярлау, бірлескен ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу және ғылым саласында ынтымақтастық орнату мүмкіндіктерін қарастырды. Арсен Томский мемлекет башысына Қазақстандағы көлік қызметі саласындағы ең танымал мобильдік қосымшалардың бірі InDriver-дің қызметін дамытудың перспективалары туралы айтты. Сондай-ақ Spark цифрлық университетін құру және жастарды қолдауға бағытталған бірқатар коммерциялық емес жобаны жүзеге асыру жоспарларын жеткізді. G42 компаниясының директоры Мансур Ибрагим Әл Мансуримен кездесуде ақпараттық технологиялар мен цифрлық қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты кеңейтуге баса назар аударылды. Барти Enterprises және OneWeb құрылтайшысы әрі төрағасы Сунил Барти Миттлмен кездесуде шалғай елді мекендерді интернетпен қамту үшін төмен орбиталы спутниктерді және жерісті станциялар желісін пайдалану мәселелері талқыланды. Сондай-ақ бүгін президент реформалар жөніндегі жоғары кеңестің кезекті отырысын өткізді. Жиында Қасым Жомарт Тоқаев білім саласын дамытуға қатысты маңызды тапсырмалар жүктеді. Айтуынша, үш ауысымды, апатты, ескі мектептер мәселесі шешілген жоқ. Сондықтан жайлы мектеп ұлттық жобасы үкіметтің қатаң бақылауында болуы тиіс. Тағы бір маңызды мәселе, балалар оқулыққа толы ауыр сөмке арқалауға мәжбүр деген шағымдар көптеп түседі. Бұл ұл-қыздардың денсаулығына кері әсерін тигізетіні анық. Сондықтан оқу материалдарын цифрлы форматқа ауыстыруды жеделдету қажет, деді президент. Бұдан бөлек ауылды жерлерде медицинаны дамыту міндеті тұр. Қазір инсульт пен инфарктан қайтыс болу дерегі жиілеп барады. Тіпті жастарымыз да дертке шалдығып жатыр. Сондықтан ел бойынша соңғы үлгідегі техникамен жабдықталған көп бейінді ауруханалар желісі ашылмақ. Мемлекет басшысы барлық міндеттер тез, әуре сарсаңсыз, бір-біріне сілтейтін ведомстволар арасындағы алашапқынсыз шешілуі тиіс. Әрі жобалардың жүзеге асырылуын қадағалайтын мониторинг жүйесі болуы керек, деді. Жалпы ұлттық жобалар аясындағы міндеттер ауқымды. Мәселен, жайлы мектеп бойынша 800 мың оқушыға білім ұясы салынады. Әрі оқытудың сапасы артып, қалалық және ауылдық мектеп арасындағы алшақтық жойылады. Денсаулық сақтау саласын жаңғыртуға қатысты да жоспар ауқымды. Шалғай елді мекендерді медициналық қызметкерлермен қамтып, халықтың ем-дом алуына жағдай жасалады. Ол үшін аурухана, жедел жәрдем станциясы секілді 100 деген нысан салынады. Мейірбикелер мен фельдшерлерді даярлау күшейеді. Ал біз жалғастырайық. Сайлау тәртібіндегі өзгерістер мен президент өкілеттігі туралы заң жобасы Сенатқа жолданды. Мәжіліс отырысында Қазақстанның президенті, парламенті, үкіметі және сайлау туралы 7 конституциялық заңға енгізілген өзгерістер мақұлданды. Бұл негізінен мемлекет басшысының биыл 16 наурыздағы жолдауын іске асыруға бағытталған өзгерістер. Дарын Сағитов тарқатады. Мәжіліс мақұлдаған заңдар арасында республикалық референдум, сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі және мемлекеттік рәміздер туралы құжаттар бар. Жиыны 7 заң. Өзгертулер президент реформаларын жүзеге асыруға бағытталған. Оның бірі құқық қорғау институттарын күшейту мен сайлау процесін жаңғырту. Парламент мәжілісінің барлық тұрақты комитеттері заң жобалары бойынша 10 қорытындыларын берді. Мүдделі мемлекеттік органдар және үкіметтік емес ұйымдары өкілдерінің ғалымдар мен сарапшылардың қатысуымен заң жобасының тұсаукесері және жұмыс тобының 18 отырысы өткізілді. Енді президент ешқандай саяси партияға мүше болмайды. Бұған заңмен тыйым салынады. Мемлекет басшысы тек бір мерзімге сайланады. Өкілеттігі 7 жылдан аспайды. Сайлаудың пропорционалды мажоритарлы жүйесі енгізіледі. Мәжілістегі Қазақстан халқы ассамблеясының квотасы алынып тасталады. Сайлауға ықпал етуді болдырмау үшін сайлау қорларына қайырымдылықтың шекті мөлшері белгіленеді. Отырыста президент жолдауын жүзеге асыру бойынша бірқатар заңнамалық актілерге де өзгерістер енді. Қаралған өзгерістер 61 заңға, соның ішінде 15 кодексқа қатысты. Енгізілген нормалар Қазақстан Республикасы президентінің жекелеген өкілеттіктерін таратуды, биліктің өкілді тармағын қайта форматтауды, сайлау жүйесін жетілдірді көздейді. Саяси науқан кезінде орталық сайлау комиссиясының қызметтерді сатып алу тәртібін реттеуге қатысты бірқатар түзетулер де қабылданды. Заң жобасын енді Сенат қарайды. Тағы бір жаңашылдық, сайлау комиссияларының мүшелеріне кәсіпкерлікпен айналысуға тыйым салынды. Дарын Сағитов, Сәбетхан Жағиев, ұлттық арна. Президенттікке кандидаттың мемлекеттік тілді еркін меңгергенін анықтайтын комиссия құрылды. Бұл туралы бүгін орталық сайлау комиссиясының отырысында айтылып, қаулы қабылданды. Президенттікке кандидат қазақ тілін қалай меңгергенін 5 маманнан құралған лингвистикалық комиссия анықтайды. Оның құрамында тіл мамандары, филологтар мен зиялы қауым өкілдері бар. Бірінші,
лингвистикалық комиссия ұсынған тақырып бойынша көлемі 2 беттен аспайтын жазбаша тапсырма жазу. 2. Лингвистикалық комиссия ұсынған көлемі 3 беттен аспайтын мәтінді оқу. 3. Мәселе. Лингвистикалық комиссия ұсынған тақырып бойынша көпшілік алдында 15 минуттан кем емес сөз сөйлеу талап етіледі. Халықты жұмыспен қамту кезінде Қазақстан азаматтарына басымдық беріледі. Сондықтан ұлттық экономика министрі елімізге ресейліктер ағылып жатса да алаңдауға негіз жоқ дейді. Мәселен, жеке меншік компанияларда шетел азаматтарын еңбекпен қамтудың арнайы квотасы бар. Жұмысшылардың санын содан асыра алмайды. Ал мемлекеттік компаниялар Қазақстан азаматтарын жұмысқа алуға басымдық береді. Десе де ресейліктер маусымдық жұмыстарға тартылып, немесе сұраныстағы мамандықтар бойынша еңбек ете алады. Қазір нарықта бүгінгі күннің басты тақырыбы болған IT мамандар жетіспейді, дейді министр. Үкіметтің ең басты міндеті Қазақстан азаматтарының жағдайын жасау, ұлттық мүддені қорғау. Сондықтан жұмыспен қамту кезінде өз азаматтарымызға басымдық беріледі. Келіп жатқан шетелдіктер отандастарымыздың арасында сұранысқа ие емес. Құрылыс саласы секілді маусымдық жұмыстарға тартылады. Ал қылмысқа қатысты айтар болсам, бұл мәселені Ішкі істер министрлігі қатаң бақылауда ұстайды деп ойлаймын. Ресей азаматтарының елімізге ағылуынан кейін баспана жалдау ақысының күрт қымбаттағаны да белгілі. Бұған көлеңкелі бизнес әсер еткен. Сол үшін тұрғын үйді жалдау нарығын дереу заңдастыру керек. Бүгін мәжілісте осындай бастама көтеріліп, үкіметке сауал жолданды. Депутат Смышляеваның айтуынша, баспаналардың 70% заңсыз жалға беріледі. Үй иесі кәсіпкер ретінде тіркелмеген соң мемлекетке салық төлемейді. Әрі жалға алушы мен берушінің арасында ешқандай келісімшарт жоқ. Соның салдарынан бағаны көтеру, пәтерден қуу секілді келеңсіз жағдайлар болып жатыр дейді. Электрондық цифрлық қолтаңбадан бас тартып, оның орнына Егов Мобайл қосымшасы арқылы құжаттарға QR мен қол қоятын кез келді. Бұл туралы Digital Bridge халықаралық технологиялық форумында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі мәлімдеді. Айтуынша, жаңашылдық тұтынушыларға қызмет көрсетуді оңайлата түседі. Қажетті құжаттарға да лезде қол жеткізе алады. Бар болған азаматтар Егов Мобайл қосымшасын жүктеп, тіркелуі керек, ал тиісті деректерді телефон камерасы мен QR кодты сканерлеп қол қоюға болады. Сондықтан электрондық цифрлық қолтаңбаны флешкаға жазып, компьютерде сақтаудың қажеті жоқ. Народ, честно говоря, уже в каком-то непонимании. Электрондық цифрлық қолтаңбаны халықтың көбі әлі күнге дейін дұрыс түсінбейді. Оны қалай пайдалануды білмейтіндер де бар. Тіпті сол үшін халыққа қызмет көрсету орталығына барып уақыт жоғалтады. Оның жарамдылық мерзімі бітіп қалса, азаматтар тағы сабылады. QR ең оңтайлы тәсіл. Құжат алуды жеңілдетіп қана қоймай, стартап индустриясына және барлық технологиялық платформаларға оң әсерін тигізеді. Заманауи технологияның тағы бір жаңашылдығы. Huawei компаниясы жасыл энергетика арқылы қуат алатын өнімдерді шығарудан көш бастап келеді. 5G дәуірінде мұндай технологияның маңызы зор әрине. Компания ғылыми зерттеу жұмыстарына басымдық береді. Нәтижесінде инновациялық өнімдер саны артты. Бүгін Digital Bridge халықаралық технологиялық форум аясында компания ерекше өнімдерін таныстырды. Экологияға зияны аз технологияны ұсыну Huawei компаниясының негізгі ұстанымы. Күн энергиясы арқылы қуатталатын өнімдермен жиналған энергияны сақтайтын литиондық батареяларға әлемде сұраныс жоғары. Huawei компаниясы іргесін қалаушылардың бірі болып табылады. 5G технологиясын жалпы әлемде. Сондықтан жалпы білесіз, ол 5G технологиясын өндіру біраз ғылыми зерттеу керек етеді. Сондықтан Huawei компаниясы 5G-ді біраз жылдан бері осы жұмыс істеп келді. Сондықтан бүгінгі таңда Huawei компаниясы дайын өнім ұсына алады. Жалпы біздің мысалы мемлекетте, жалпы дүниежүзінде, соны ішінде айтып кеткен энергетика саласы соның бір маңызды бір бөлігі болып табылады. Ақпаратты жылдам, кедергісіз алуда мұндағы ақпараттық өңдеу орталығына арналған технологиялардың орны бөлек. Салқындатқыш құрылғылар 5G арқылы жұмыс істейді. Бірақ электр энергиясын 95% аз тұтынуға мүмкіндік береді. Ал бейне жазбаны 360 бағытта онлайн түсірудің мына тәсілі қаланың қауіпсіздігі үшін керек ақ. Возможность множественного подключения. 5G технологиясы арқылы 360 градуста онлайн бейне жазба түсіру мүмкіндігі. Телефонның орнына кез келген камераны қолдануға болады. Біз мысал үшін көрсеттік. Корея, Европада, Қытайда бұл технология кеңінен қолданылады. Мысалы, спорттық, концерттік шараларды осы камералар арқылы түсіріп, онлайн жан жағынан тамашалауға мүмкіндік туады. Ақылды қала жобасы аясында шаһардың қауіпсіздігі үшін таптырмас жоба.
Бүгінгі Digital Bridge халықаралық форум аясында ерекше технологиялар таныстырылды. Айта кетейік, Huawei компаниясы шараның демеушілерінің бірі. Раушан Сайлауғызы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жаңа саяси тұғырнама партияның басты идеологиялық құжаты. Осылай деген бастауыш партия мүшелері бүгін Аманат партиясының бастамалары мен бағыттар жазылған құжат мазмұнын талқылады. Жиынға ел аумағындағы 4000-нан астам ұйым мүшесі қатысты. Құжатта адам мен оның әл-ауқатына негізгі басымдық берілгені, ұлт саулығына қатысты бастамалар балалардың мектепке дейінгі тәрбиесінен бастап, барлық деңгейдегі білім беру саласына ерекше назар аударылғаны көптің көңілінен шықты. Жиын соңында партияның аумақтық филиалдарының конференцияларына қатысу үшін делегаттар сайланды. Еске салсақ, 6 қазанда Астана қаласында Аманат партиясының кезектен тыс 14-ші съезі өтеді. Саяси тұғырнамада басты байлық денсаулық туралы қамтылған, әлеуметтік тепе-теңдік туралы айтылады және мемлекетіміз туралы. Әрине, басы біздің тәуелсіздіктен басталады. Тәуелсіздігіміз біздің берген үлкен байлығымыз. Сондай-ақ басты байлығымыз бастың амандығы ұлт денсаулығы. Тұмауға қарсы екпенің орнына басқа вакцина алған ақтөбелік оқушылардың жағдайы денсаулық сақтау министрлігінің бақылауында. Ведомство тарапынан қызметтік тексеріс жүргізіледі. Арнайы комиссия құрамына санитарлық, эпидемиологиялық және медициналық фармацевтикалық бақылау комитетінің басшылары мен білікті мамандар кірген. Олар тексеру жүргізіп, сараптама жасайды. Ақтөбе маңындағы Рауан ауылында мектептен шу шыққан жайлы кеше хабарлаған едік. 42 балаға тұмауға қарсы екпенің орнына қателесіп, өзге вакцина салған дәрігер мен мейірбике жұмысынан босады. Қазір балалардың жағдайы қанағаттанарлық. Олар педиатрлардың бақылауымен сабағын жалғастырып жатыр. Мемлекеттік тапсырыс алатын балабақшаларға талап күшейеді. Мектепке дейінгі ұйымдар бұдан былай балаларға қолайлы және қауіпсіз жағдай жасауға міндетті. Талаптар орындалмаса мемлекеттік білім беру бойынша тапсырыс ала алмайды. Бұл қандай ережелер? Аягөз Оралбайқызы білді. Мемлекеттік тапсырыс алатын балабақшалар енді өртке және терроризмге қарсы қауіпсіздікті күшейтіп, дабыл түймесі мен ішкі дыбыстық ескерту жүйесін орнатуы тиіс. Бейне камера міндетті. Ерекше қажеттіліктері бар балалар үшін де жағдай жасауы қажет. Жаңа ережелермен танысқан балабақша иелері талаптарды орындайтынын жеткізді. Камералар қондыру, дабыл тетіктер болу, олардың бәрі біздердің балабақшамызда бұрыннан да бар. Жаңа бұйрықтың ішінде инклюзивті балдарды қабылдау деген бір пункті бар екен. Ол балаларға арнайы жабдықтау керек болады, арнайы тағы да маман алуымыз керек болады. Жаңа ережеге сай мектепке дейінгі ұйымдардың педагогтеріне қойылатын талаптар да күшеймек. Енді тиісті біліктілігімен білімі жоқтар балабақшада жұмыс істей алмайды. Бұл талап ата-аналардың көңілінен шығып жатыр. Жекеменшік балабақшаны қолға алса деймін, камера қойған дұрыс. Питаниесі жағы, талаптар болса, күшейтсе тіпті жақсы маған. Жеке балабақшаға барады балам. Айына 30 мың теңге төлейм. Екі балаға 60 мың теңге төлейм. Көңілім толады. Бірақ одан да жаңағы тәртіпке сай болғанын қалайым. Соңғы уақытта балабақшаларда сәбилердің денсаулығына қауіп төнген жағдайлар жиі кездеседі. Санитарлық және қауіпсіздік ережелерінің сақталмауы да тіркелуде. Министрлік осыған байланысты талаптарды күшейтті. Мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыруға өтініш берген балабақшаларды ең алдымен комиссия құрылып, қажетті құжаттар қарастырылып, тексеріліп, білім беру басқармалары оларды тізбеге енгізеді. Оларға осы жаңағы кемшіліктерді жоюға мүмкіндік беріледі. Кемшіліктерді жоймаған жағдайларда балабақшаларға мемлекеттік білім беру тапсырысы орналастырылмайды. Тағы бір өзгеріс, мемлекеттік тапсырысты алу үшін құжаттар саны қысқартылды. Бұрын жекеменшік балабақшалар бірнеше құжат ұсынуы қажет болса, енді тізім 4-ге дейін азайды. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дүрбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Енді әрі қарай көретіндеріңіз. Павлодар өңірі қуаңшылыққа қарамастан рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Дихандар 1 миллион тоннадан астам бидайды қамбаға құйды. Бүгін Шерхан Мұртазаның туғанына 90 жыл. Бір нәрсе жетпейді. Бір кем дүние деген сол. Қашағандағы өндіріс қазанның ортасында қалпына келмек. Бұл туралы энергетика министрі мұнай-газ конференциясында айтты. Қазір жөндеу жұмыстары жүріп жатқандықтан мұнай өндірісі екі есе азайған. Әрі қазақ мұнайын экспортқа тасымалдайтын Каспий құбыр консорциумы да келесі айда толық іске қосылмақ. Фариза Мұсағызының бейнематериалы.
Соңғы 10 жылдықта ашылған еңірі мұнай кен орындарының бірі қашағандағы өндіріс тамызда тоқтатылған еді. Бұған болашақ кешенде газдың шығу белгілерінің анықталуы себеп болған. Нәтижесінде мұнай өндірісі 3,5 есеге азайып кетті. Министр осы мәселе жақын арада оңтайлы шешілетінін жеткізді. Және Катаганның мәселелерін бәрін шешіп болғанда, әрине бізге бүкіл 100% күшік береді. Өндірісте биылғы болжам 85-7 миллион тонна болды. Біздер соны толығымен өндіреміз деп сонда жоспарды жүрміз. Мемлекет алдағы 5 жылдың шамасында мұнай өндірісін жылына 100 миллион тоннадан асыруды көздеп отыр. Ол үшін геологиялық барлауды күшейтіп, жаңа кен орындарын табу керек дейді мамандар. Қазақстанның территориясында мысалы 15 мұнай газ іздейтін бассейн бар. Бесеу алтауынан ғана мұнай шығады, қалғандарының бәрі әлі дұрыс зерттелмеген. Сол жұмыстар жүретін болса, біз мұнда Қазақстанның солтүстігінде, орталығында тағы да жаңа мұнай көздерін ашамыз-ау деген ойымыз бар. Министр Каспий құбыр консорциумын қазақстандық мұнай тасымалдаудың ең тиімді бағыт екенін айтты. Басқа жолдар қаражат жағынан тиімсіз. Дегенмен сарапшылар мұнайды экспорттайтын өзге де балама бағыттар бар дейді. Баку-Тбилиси-Джейхан маршруты, Баку бойынша бұл енді Қашағанның болашақ мұнайы үшін. Өйткені Қашаған қазіргі таңда бір 16 миллион тонна беріп жатса, болашақта олар екесе, үшесе күшейткісі өсіргісі келеді мұнай өндірісін. Және де сол мұнайды тасымалдау үшін, экспорттау үшін жаңа маршрут керек болып отыр. Қазақстан дүниежүзінде барланған мұнай қорының 3% еленіп, әлемдегі жетекші 15 елдің қатарына енді. 30 жыл ішінде қара алтын өндіру 3,5 есеге өскен. Енді өңдеуді жетілдіру қажет. Фариза Мұсақызы, Ерболат Қуанышев, ұлттық арна, Алматыдан. Осы орайда еліміздегі мұнай химия өнеркәсібіне тың жаңалық алып келген Атыраудағы полипропилен өндіретін зауыт алғашқы тапсырысын қабылдай бастады. Озық технологиямен жабдықталған кәсіпорынға кәсіпкерлер арнайы барып, жұмыс процесімен танысты. Орта Азия бойынша газ химия секторында ойып тұрып орналатын зауыт жақын күндері толық іске қосылады. Бұған дейін полипропиленді шетелден тасыған кәсіпкерлер енді отандық өнімді тиімді бағада сатып алып, игілігін көрмек. Азамат Асылбековтің де айы оңынан туғалы тұр. Арнайы экономикалық аймақтан жер алған, сөйтіп өндіріс ауқымын кеңейтпек. Шикізатқа да тапсырыс беріп қойды. Біз қазір экспортқа жұмыс жасап отырмыз. Қазір біздің одан да әрі бәсекеге қабілетті болуымыз үшін отандық шикізаттың қажеттілігі туындауда. Сондықтан біздің отандық атыраулық полипропиленнің болуы біз үшін үлкен көмек болмақ. 500-ден астам адамды жұмыспен қамтитын бірегей кешен жылына 500 мың тонна полипропилен өндіреді. Тауардың 90% Қытай, Түркия, Шығыс және Орталық Еуропа мен ТМД елдеріне экспортталады. Қалған 10% ішкі нарыққа жұмсалады. Сегодня подписываем первые договора. Біз үшін сапа бірінші орында. Қазірдің өзінде жыл соңына дейін 8 мың тонна полипропилен жеткізу үшін арнайы келісім шарт жасадық. Бұл көлем алдағы уақытта ұлғаяды. Өйткені тапсырыс көптеп түсіп жатыр. Зауытпен танысып шыққан кәсіпкерлер тұтынушылар форумында бас қосты. Оған бизнесі полипропиленге тәуелді 30 компаниядан 50 өкіл қатысты. Ол мекеме KPI-мен келісімшарт жасасты. Енді олар тапсырысын қазан айының ортасына қарай ала бастайды. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау. Техникадан бұрын табиғатқа тәуелді болу, тәуекелге бел буу дерміз. Павлодар өңірінің диқандары 1 миллион тоннадан астам бидайды қамбаға құйды. Бұл аймақ үшін рекордтық көрсеткіш. Оның үстіне маусымның басынан шілденің ортасына дейін жауын болмай, топырақ құрғап кеткен еді. Қуаңшылыққа қарамастан мол өнім алудың сыры неде? Шаруалармен жолыққан тілшіміз осы сұраққа жауап іздеді. Успенка аймақтағы топырақ құнару орташа аудандардың бірі, бірақ 2 жыл қатарынан бидай өсіруден алда келеді. Қуаныш Нұржігітұлы табиғаттың құбылмалы мінезіне әбден үйренген, жердің сырын білетін диқан. 40 мың гектардай астық егетін алқабы бар. Егіншілік салаға жаңа технологияларды енгізіп жүр. Қазір бидайдың орташа түсімі гектарына 12-14 центнерден. В этом году тоже были дожди. Жауын шашын аз болған биылғы жазда көңіліміз күпті болғаны рас. Ерте дән беретін астық тұқымдарын еккен едік. Және топырақты аздырмау үшін тыңайтқышты молынан бердік. Үшіншіден сапалы тұқым салдық. Бұлар болмағанда егін күйіп кетереді. Мы в этом году получили очень хороший урожай. Бір үркінде аймақта жиын терін аяқталат, қоймаларға құйылатын астық көлемі қандай? Гектар берекелігі нақты қаншадан? Асыра сілтеп артық айтылмас үшін аймақ басшысының орынбасары күндіз бір, кешке бір комбайн қамдет. Себебі дәл биыл азық-түлік қауіпсіздігіне ерекше мән беретін жыл. Жаңа комбайнды отырып, комбайн компьютері 15 центнер гектары көрсетіп отыр. Уборка біткенше біз
ойламша 1 миллион тонна там астам аламыз. Миллион 1 миллион 17 мың тонна деп есебиз бар ондай. Қоймаларымыз бар. Бүкіл сақтайтын қоймаларымыз бар, дайындық бар, 4 элеватор дайын. Күз құрғақ болғандықтан орақ шығын аз. Кептірмей-ақ бірден қамбаға салып жатыр. Бидайдың ылғалдылығы 12, қамырлылығы 36%-ға дейін барады. Аймақ диқаншылары қазір қарақұмық алуға кірісті. Елімізге қажетті бұл дақылдың 60%-ы Кереку өңірінде өсіріледі. Да, это хорошо вообще помогает, мы уже. Қарақұмық кірпияз дақыл ғой. Алдымен жығып, кепкен соң жиналады. Желі болса, дәні шашылып кетеді. Биылғы түсімі жақсы. Оның үстіне мемлекет бөлген арзандатылған жанар жағармаймен ерте берілді. Техниканы да жаңартып арқаның ақ жауына қалдырмай бірер күнде жинап тастаймыз. Все вовремя, все получили вообще хорошо. Мемлекеттік азық-түлік корпорациясы биыл бидайдың әр тоннасына 120 мың теңгеден баға қойды. Ал астық трейдерлері әр кетсе 110 теңгеден алмақ. Сондықтан өнімді қамбада сақтап, мемлекетке тапсырамыз дейді диқандар. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар. Биыл қыркүйек айынан бастап, онның да, бидайдың да экспортына квоталар алынып тасталды. Яғни, сыртқа сатуға ешқандай шектеу жоқ. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызмет алаңында ауыл шаруашылығы министр айтты. Биылғы жылы 13,5 миллион тонна жинайтын болсақ, былтырғы жылдан қалған 1,5 миллион тонна бидайды есепке алатын болсақ, негізі бар қорымыз өз-өзімізге жаңағы ішкі тұтыну көлемі Қазақстанда 6,5-7 миллион тонна болса, яғни экспортқа 6-дан 7 миллион тоннаға дейін бидай болсын, онымен болсын да экспортқа шығаруға мүмкіншілігіміз бар. Соңғы 6 айда Түркияда шетелдіктерге сатылған баспаналар саны артқан. Ең көп пәтер алғандар тізімін ресейліктер бастап тұр. Сұраныс бар жерде баға да көтерілген. Жылжымайтын мүлік нарығындағы өзгерістерді баяндау үшін сол елдегі тілшіміз Айдос Әшімұлымен тікелей байланысқа шықтық. Айдос, Түркия нарығындағы жаңалықтармен бөліссеңіз. Кеш жарық, Гүлназ. Алдымен ресми сандарға тоқталайын. Түркия статистика қызметінің мәліметінше, осы жылдың алғашқы 90-ында бас аяғы 320 мыңдай тұрғын үй сатылған, олардың 22%-ға жуығын шетелдіктер алған. Жыл басынан бері ресейліктер барлығы 8100 үй сатып алыпты. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 223%-ға артық. Мамандардың айтуынша, ресейліктер баспананы көбіне Ыстамбұл қаласынан алған, одан кейінгі орындарда Аланья мен Анталия қалалары. Түркияда ең көп жылжымайтын мүлік алған шетелдіктердің алғашқы үштігінде Иран мен Ирак та бар. Жылжымайтын мүлік сатумен айналысатын компания басшысы жағдайды былай түсіндірді. Гайрыменкул секторында жұмыстамын. Мен 16 жылдан бері осы салада жүрмін, бірақ дәл осындай сұраныс болғаны есімде жоқ. Әсіресе соңғы аптада Ресейден келетіндер күрт көбейді. Арендалық үйлерді бағасына қарамай бірден алып жатыр. Пәтерін жалға беретін азаматтар алдын ала бір жылдық төлем талап етсе де келісіп жатыр. Бұрындары пәтер іздегендерге жалға берілетін бірнеше пәтер ұсынатынбыз. Қазір хабарландыру шығысымен сол күні келіп алып кетеді. Ресейліктердің көптеп келуі әрине үй бағасына да қатты әсер етті. Соңғы 6 айда баға шамамен 2-3 есеге қымбаттаған. Тіпті іргетасы енді ғана құйылған, яғни жаңадан салынып жатқан үйлердің өзі түгелдей сатылып кеткен. Қазір Ыстамбұлда жаңа үйлердің орташа бағасы шамамен шаршы метріне 1 миллион теңгеге жуық. Қымбатшылық жалға берілетін пәтерлерді айналып өткен жоқ. Көпшілігі жалдамалы үйлерде тұратын түркиялықтар үшін бұл өте ауыр болып тұр. Менің айтарым осындай, Гүлназ. Рахмет ақпаратыңызға, Айдос. Украина тұрғындары Ресейге қосылу туралы референдум өткен аудандардан қашып жатыр. Мұны бүгін Рейтер агенттігі хабарлады. Ал Луганск, Донецк, Запорожье, Херсон облысының Мәскеу тағайындаған әкімшілігінің дерегінше, жергілікті халықтың 87-ден 99%-ға жуығы көршілі құрамына кіруге дауыс берген. Президент Владимир Зеленский болса, бұл референдумдарды нәтижесі алдын ала белгілі болған әзілге теңеді. Ресей мемлекеттік думасы Украинаның басып алынған аймақтарын құттықтап, референдумдарды сәтті өтті деп жариялап, олардың нәтижесіне пленарлық отырыс қазанның 3-4 күндері өтетінін хабарлады. Бір кем дүние. Бүгін қазақ руханиятында өзіндік қолтаңбасы бар заңғар жазушы Шерхан Мұртазаның да туған күні. Биыл халық жазушысы аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері қайсар мінезді қаламгердің 90 жылдығы. Қара сөздің зергері Мұртазаны халқы Шерағаң деп қадір тұтты. Алаштың асылы ұлттық баспасөздің биік бәйтерегі бола білді.
Анама айтуы бойынша бесікті жатады екен, аңырсып жаңағы. Сіз басымыздың бәрі қара шешіқ деген қаттап кетеді екен. Сөйтіп жүргенде мен ғайыптан жаңағы аман қалып, өлме әйтуір тұра қалып бұрын содан. Бар қазақтың бағына болар сірә. Қашанда ақиқаттың алдаспаны болған Шерхан Мұртаза 1932 жылы Жамбыл облысы Жуалы ауданындағы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келген. Балалық шағы ашаршылық, зұлмат соғыс, репрессия кезеңінде өтті. Десе де ауыр тағдыры теңдессіз, шоқтығы биік шығармаларға арқау болды. Шерханның кезінде көп деген осы күні классик боп атанып жүрген Тұманбайлардан, қадырлардан бастап осы Ленин шастың мектебінен өтті бәрі де. Барлық біздің ақындарымыздың бәрі. Шерхан сол Ленин шаста жүргенде көп деген біздің жас таланттарды қорықпай, үрікпей өмірге алып келді. Шындықтың шырақшысы Шерхан үшін жазушылық пен журналистика қос қанат болды. 23 жасында тілші атанып, 26 жасында құрылысшы Дәку атты кітабын жазып шығады. Оның қаламынан кесек-кесек романдардан бөлек адами құндылықтар хақында баяндайтын мазмұнды, мағыналы бірнеше әңгімеде туған. Елдің мұңын мұңдап, ақ сөйлеген аңыз тұлға тәуелсіз Қазақстанның іргесін қалап, елді ілгерілету ісіне де зор үлес қосты. Нағыз халықтың ұлы, нағыз мемлекеттің перзенті болатын. Қарағылды қақ жарып, қаратасты қақ жарып сөйлейтін адам еді ғой. Бұндай адамды мен көрген жоқпын, кездестірген жоқпын. Қазақ әдебиетінің қызыл жебесі, баспасөзіміздің байрағы болған қоғам қайраткері Шерхан Мұртазаның қай шығармасын алсақ та, өткір көзқарасы мен өжет болмысы айқын аңғарылады. Өрелі, ойлы оқырман үшін осының өзі өшпес мол мұра, ғасырларға жететін ғибратты дүние. Әр заманда қанша арманың орындалып жатыр, қанша мақсатының барлығы орнына келіп жатыр, бірақ бір нәрсе жетпейді. Бір кем дүние деген сол. Жазира Оразқызы, Серік Селеубай, Ұлттық арна. Қостанай облысындағы 11 мектепке ұлтқа қалтқысыз қызмет еткен тұлғалардың есімдері берілді. 4 білім ұясы енді Абай Құнанбайұлының, үшеуі Әлихан Бөкейхановтың атымен аталады. Ыбырай Алтынсарин, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатовтардың есімін бір-бір мектеп иеленді. Білім ордалары облыс, аудан орталықтарында орналасқан. Ал Амангелді ауданы Қабырға ауылындағы мектепке белгілі сатирик журналист Жұматай Сабыржанұлының аты берілді. Айта кетейік, бұған дейін облыстағы 455 білім ошағының 66-сының ғана белгілі бір атауы болған еді. Былтырдан бері мектеп ұжымдары, сосын ата-аналар қауымы, қоғам белсенділері ұсыныстар енгізген болатын. Соның ішінде 11 мектеп бойынша енді үкімет қаулысы жарияланды. Қазір енді сол жаңа 66 мектепке тағы 11 мектеп қосылады. Я хабар соңында тағы бір ақпарат қоса кетейін. Еліміздің бірқатар өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Солтүстік өңірлерде тұман болып, жел күшейеді. Елдің оңтүстік батысы мен оңтүстігінде шаңды дауыл соғады. Сондай-ақ солтүстік, шығыс және орталық аймақтарда аяз болуы ықтимал. Түнгі ауа температурасы -3-10 градусқа дейін төмендейді. Алда ауа райы мәліметімен толығырақ таныс болыңыздар. Біздің телеграмнан барлық ақпараттарды таба аласыздар. Эфирде жүздескенше.